Алған тұғын ноябрьде ше. Кажется, 2 аптадан кейін сарғаяды. Ничего себе! О, төбеде тұр. Біздің жаңа бара жатқан жеріміз. Чаңшы. Ана чаңшыны көрдіңіздер ма? Көрдім. Ау. Ана стенаны көрдіңіздер ма, ана? Көрдік, Ана көрдік. мен көрдім. Чаңшының Иә, ішінде Мерей, көрдің ғой, иә? күрескен ба? Иә. Неге күрескен? Сөйтіп күрескен екен балам. Чаңшының ішінде неге күрескен? Неге? Қызық болсын деген ғой, Омар. Шортигім киемін, шортигім киемін деп қоймаған да, сосын барып күрескен. Тиіш отырмаған да. Түсіндің ба, Омар? Әлі бірден түсінеді біздің Омардың ақылы. Баяғыда ана күрескен ғой. Иә, баяғыда күрескен. Міне, қорғанға жақындап келе жатырмыз. Ана. Қызық екен, Омар. Омар бұрын келген ба бұл жерге, Фариза? Қызық, келмеген бе? Жоқ, келмеген, бірінші Қытай. Бұл қазір 14-ке көтеріліп жатырмыз ба? Иә. Бұрын ана не еді, қазір айтамын. Хайнаньда алдында мінеміз ғой канаткаға. Ол вообще страшный канатка. Темірмен бүйтіп отырасың. Ашық барлығы. Апасы қорқып. Олжас қайтады ғой. Кәдімгі мына айналаның бәрі ашық. Иә, ашық бәрі. Сөйтіп «Түсірме мені, түсірме» видео. Апасы қорқып жатыр ғой. Мен де қорықтым. Ана Хайнандағы канатты. Ана Шынымен тауларды ақ. қарасаңыздаршы, тәте, Дәл. қандай әдемі, видите? Дәл осындай төбеге келіп, мынандай құрылыс салу үшін миллиондаған Қытайлар молодцы. адам, миллиондаған Деген бұл қаржы, миллиондаған Жеті еңбек қой, кереметтің бірі ғой мынау. миллиондаған уақыт. Қазір новый жеті кереметтің бірі. Иә, новый жеті кереметтің бірі. Кеп қалдық ау деймін, ә? Иә. Кеп қалдық, осы жерде тұрамыз уақытша. Түсеміз, дайындалыңыздар.